валентина скольте английский для детей бірінші кітапты бастағанымызға көп болды барлығы отыз тоғыз сабақ бүгін міне 26 алтыншы сабаққа келіп жатырмыз мына жерде there is зea деген ә, нелер ережелерді өтеміз there is деген ә, бірдеңенің ішінде бар болу иә мысалға мына ә, мысалмен көрсетейік ә, менде бар карандаш болса i хабы пенсил болады иә ал мына кесенің ішінде карандаш бар болса онда there is a pencil in the cup болады иә сол сияқты ал there are деген there are деген біреуден көпше түрге айтылады иә менде бар карандаштар болса i have a two пенcil болады иә ал мынаның ішінде екі карандаш болса уже көпше түр болады ол Uh, there are two pencils in the, pen, in the cup сол сияқты ол мынау there is деген жекеше түрге айтады екен иә бірдеңенің ішінде бар болу ал менде бар болса i have you have we have болады екен иә he has she has, it has. болады ал мынау бірдеңенің ішінде бар болса there is, is... Uh, uh, there are. біреуден көп болса there are болады Ө, сұрақ қоятын болса, is деген алдына шығады да is there, there... Pencil, pencil in the cup? а ішінде карандаш барма ма болады иә аr дейді деген енді көше соның карандаш тар бар ма кесенің ішінде болса are there pencil in the cup? иә ал жоқ деп айтатын болсақ онда иsдің артына нот қосылады иә yeah. кесенің ішінде жоқ қарандаш болса there is not a pencil in the cup сол сияқты мынау көпше түрі сосын тағы бір жайт мына жерде there is деген егер саналмайтын заттар келсе мысалға шекер су сүт деген сияқты оларға сам деген қойылады екен алдына мысалға ә, не деп айтылады мысалға The, there is there is some water in the bottle деп айтады екен ненің ішінде бутылканың ішінде біршама су бар деп айтады екен иә сам деген шама деген шамалы я бір шама деп айтады екен иә сөйтіп өлшем бірлік осындай өйтіп айтады екен саналмайтын заттарға айтылады ал қалған саналатын заттарға сам деген қойылмайды бірақ ындай бастауыштан көпше түрден кейін келеді екен олар Қында. we have мысалға we have some apples деп айтуға болады «Сам» деген сөздің қолданатын жерлері мынау бізде бар бір шама алмалар деп айтуға болады екен иә сосын they арға айта кететін жайт тағы да бір не бар екен ереже they are» арға саналатын заттардың алдына Many деген қойға болады қоймауға да болады дейді иә many деген көптеген Көп деген, мысалға there are there are many apples on the table болса столдың үстінде көптеген алмалар бар деп ол тек many деген are арға қатысты қойылады екен иә ал кеттік сабақты түсінген сияқтымыз иә Uh, there is a lemon there is a lemon on the sauce дейді on он tзe дейді мысалға ол не лимон uh, шай табақтың чашканың табақтың үстінде иә okay. yeah, үстінде шай лимон бар деп айтады екен иә бар деп айтпаймыз біздер лимон шай табақта деп айтамыз иә yeah? орыстарда e, солай мына зер айтпай кетеді иә бар дегенде так mm -hmm. there are some nuts on the plate. дейді не дейді орехтер біршама орехтер тарелкада тарелканың үстінде тарелкада бар деп айтамыз иә біршама mm -hmm. орехтер тарелкада бар деп айтамыз енді no. there is O, there is an owl in the tree дейді e, Owl деген міне Owl деген не үкі үкі орысшасы не сава иә aн эпл деген алма An нат деген жаңғақ орех иә there is a book on the table, дейді кітап столда иә yeah. столдың үстінде кітап бар иә бірдеңенің ішінде бар да айтады бұл there is деген иә жаңа айттық қой there is a cup on your souc дейді ә, кесе шай сенің шай табағыңның үстінде дейді mm -hmm. кесе тұр чашка сенің шай табағыңның үстінде дейді иә there is a mouse under the sofa. дейді тышқан маус деген тышқан тышқан астында бұл диванның дейді бұл диванның асында тышқан барды айтады екен there is a frog on the lock, дейді Frog деген бақа лок деген ағаш иә үстінде бар дейді бақа дейді бақа бар дейді there is an apple on this uh, on his plate дейді алма тарелкада сен оның тарелкасында үстін, тарелкасының үстінде алма бар е? there is a uh, there are some cups in the cupboard, дейді біршама біршама деп айтып жатыр мына жерде Cups деген кеселер Мана айттық қой There are болса қойылады иә сам деген Бір шама деген сөзді түсіндіру үшін ал деген болу үшін Many болат, иә there are some cups in the capwod Бір шама кеселер яғни чашкалер, капбрд деген буфет шкафтың ішінде иә ішінде In деген ішінде ғой there are some apples on the table. Бір біршама алмалар столдың үстінде бар деп айтамыз иә біршама алмалар столдың үстінде тұр дейміз иә бар деп there are some chickens in our yard. Бір біршама балапандар біздің our деген біздің ярд деген аула нешеу өттік иә Ау, біздің аулада иә да, ауланың ішінде аулада біршама балапандар бар There are some chairs in the room дейді біршама ә, столдар орындықтар біз бөлмеде бар деп айтып жатырмық иә біршама орындықтар бөлмеде иә there are many rabbits in the wood деген, көптеген көп деген келіп жатыр міне Көп иә көжектер қоян емес көжек иә көжектер орманда вуд деген орман иә орманда орманның ішінде біршама көжектер бар дейміз иәи there are many birds in the trees дейді біршама көптеген құстар талдардың талдардың ішінде иә талдарда дейміз иә талдардың ішінде біршама құстар бар дейміз There are many children in our yard did біршама көптеген балалар біздің аулада ауланың ішінде бар иә көптеген балалар біздің аулада бар дейміз lake. көптеген үйректер өзен көлде озеро дейді енді озеро деген көл ғой н көлде көлде жүр иә көлде бар иә болмаса there are many Girls at our school дейді ынау дейді көптеген қыздар мектеп біздің біздің мектепте мектепте мектептің ішінде мынау иә ат деген ішінде деген тек қана ол at home at school дегендерге қолданылады қалғандарға in деп қолданылады иә не дейдібір көптеген қыздар бар біздің мектепте дейді иә there is some milk in the bottle дейді is the milk good дейді иә ал дейді There is some milk деген Нал деген. Ә, бір шама yeah. сүт мынау айттық мана иә uh -huh. алмайтын заттың алдында иә не қойылат дедік yeah. сам қойылат дедік иә yeah. алмайды сүт саналмайды мысалға иә сұйық зат ол иә uh -huh. сосын сам келіп жатыр жекеше түрге келгенде сам келеді оның алдына бір шама сүт бутылка yeah. бутылка да бутылканың ішінде иә бар иә біршама сүт бар бутылканың ішінде иә мынал дейді мына жерде is the milk good дейді бұл сүт жақсы ма деп жатыр иә жақсы ма дейді бұл сүт жақсы ма дейді there is some water in my cup дейді міне уateрға да сондай келіп жатыр міне саm деген иә біршама су менің кесемнің ішінде дейді иә қанал дейді менің кесемде шамалы и біршама су бар деп айтып жатыр иә из ит бойл дейді иә дейді деген қайнаған деген иә ол қайнаған ба деп жатыр иә сұрақ қойып жатыр иә ол қайнаған ба дейді иә There is a nest in that tree дейді орехтер орех ә, анау талда The. бар дейді иә бар анау талда дейді иә анау зәт деген анау this деген мынау иә анау талда орехтер бар дейді Whose nest is it, дейді Whose деген кеше өттік иә whуз деген кімнің деген иә кімнің арехы ол деп сұрап жатыр міне из деген алдында келіп жатыр иә қараңдар ит из деп айтамыз иә ол болады кімнің арехы біреудің арехы деп айту керек иә міне кімнің арехы болады ол дейді ол кімнің арехы дейді Бір шама орехтер міне көші түрге келі жатыр мана сұйық затқа келді иә сам деген енді көпше түрге келі жатыр міне орехтер дегенге мана капс дегенге келді біршама орехтер бірдеңенің астында андер деген астында ғой зет деген анау деген иә три деген ағаш анау ағаштың астында біршама орехтер бар Whose nuts are they дейді кімнің hmm. Whose деген кімнің Әріқтері орехтері болады олар дейді аналар шашылып атқан әріқтер? кімдікі деп сұрап жатыр иә жерде не ал дейді in your room дейді кім who деген кім деген иә сенің бөлмеңдегі дейді иә бөлмеңнің ішіндегі дейді Сен бөлмеңдегі кім ол деп сұрап жатыр иә мy браtheр ис зе дейді иә дейді менің бауырым ие болмаса ағам болады иә ол ол жерде дейді ол жерде деп айтып жатыр иә енді бөлмені айтып жатыр ғой деп ол жерде айтып жатыр that uh, what is on your head дейді кім сенің шляпаңның үстінде дейді иә а не ол дейді иә не ол стінде сенің шляпаңның үстіндегі не ол деп сұрап жатыр иә ат деген не иә қоян ә рыбан деген жоқр рыбн деген лента лента иә бантик иә лента What color is the ribbon? Dedi? Ribbon, ribbon. ribbon. Kanday tüstü boladı ola ol lentalar hmm. It is blue dedi. Ol ol kuk dedi. Eagles are very big hmm. Uh, they have strong wings dedi. wings әнді claws, дейді Eagles деген не деген? дн қырандар қырандар болады Үлкен. өте үлкен олар оларда бар мұқты, strong деген мұқты қанатта иә деген қанаттар және клаус деген тырнақтар иә кеше өттік иә кок дейді owls,

үкілердің үкілер үкілер жейді ит деген жейді деген иә ит деген жейді деген құстарды жейді дейді өкілер үкілер құстарды жейді тышқандарды және тіпті дейді иә ивен деген тіпті дегенді өттік кеше тіпті жыландарды да жейді дейді иә жыландарды дейді иә сті айтып жатыр The Owls дейді Owls деген мына с келгесің не деп айтамыз оны бірдеңенің Үкін үкінің бұл үкіннің көздері болады үлкен дейді болады үлкен дейді не сияқты дейді табақ иә шәй табақ сияқты дейді тостаған я болмаса шай табақ сияқты мына ас деген бірдеңе бірдеңе сияқты деп кеше өттік қой алдында иә бір зат бір зат сияқты деп иә қасқыр шакал қасқыр сияқты деп иә сол сияқты міне мынау iйs аre as bi аs саусал болдық қой түсіндік қой деген өттік жаңа бар болу ол жекеше түрге айтамыз there are деген ол да бар болу бірақ бірден кубке айтамыз иә көше айтамыз сам деген біршама деген ие шамалы деген не болмаса нат деген орех жаңғақ эн аол деген үкіүкі маус деген ол тышқан иә микки маус дегенді білеміз ғой иә микки тышқан деген сөз екен ол иә микки маус бэтмен деген жарғанат Өшелден, адам әрі. деген сөз екен жарғанат кісі деген иә міне маус деген тышқан майс деген тышқандар өзгеріп yeah. кетеді mm -hmm. екен иә екеуі иә мына жерге қо... с қоймайсың көпше түрде мынау сияқты өзгеретін нелер бар екен иә көпше түрлері өзгерген н эйпл дейді алма дейді иә эйпл дегенді ә, деген, mm -hmm. деген білеміз иә вуд дейді орман эт скуoл дейді бұны өттік иә мектепте Water, water деп айтады екен су дейді Boiled, қайнаған дейді біздер бойлер дегенді білеміз үйлерді үйлерде су қайнататын Ariston нелер тұрады ғой біздің үйде бар сонда, соны бойлер деп айтады оказывается ол ағылшынша сөз екен boiled деген қайнаған су дейді иә I бір көз егер бір көзі бар адам болса бір көзі жоқ е. оны н деп ай деп екі көзді екі көзді айтады иә мысалы адамда екі көз бар сосын You, iс деп айтады иә сенің көздерің деп айс деген көздер дейді Wing дейді уинг деген қанат иә ту ит деген жеу дейді өттік қой мынау жаңа әдеттегідей үй тапсырмасы мына жабамыз ағылшынша оқимыз орысша аударамыз мынаны жабамыз ағылшынша оқимыз а орысша оқимыз ағылшынша аударамыз так мынау да сондай мына жерде жұмбақ келіпті мына қараңдар what bird has a e as big as saucers, but it cannot see well дейді мына ал деген айтшы аударшы не құс бар қандай қандай құста бар көздер дейді көздер үлкен Үлкен дейді Үлк үлкен? үлкен не сияқты дейді шайтабақ сияқты, сияқты деп айтып жатыр иә мына жерде бірақ, бірақ дейді ол ода Кеннот дейді жоқ дейді ол көрмейді дейді ол істей алмайды көруді жақсы дейді mm. сонда не деп айтады ол жақсы көре алмайды дейді иә mm -hmm. нал дейді сонда ол не екен сонда жұмбақтың жауабы қандай құста бар үлкен үлк... қандай құста бар көздер үлкен шайтабақ okay. сияқты бірақ ол жақсы көре алмайды дейді ok. <tutut> <ұлкен тартады> үкі а <tut> үкі. <tut> үкінің ағылшыншасы okay. e? ауыл деп айтады екен иә жақсы сау болыңыздар